Біз Мазари-Шариф қаласында жүрміз. Бұл Ауғанстанның солтүстігіндегі ең ірі деген сауда және өнеркәсіп торабы. Балық провинциясының орталығы. Өзі 360 метр биіктікте орналасқан. Тағы басқа не айтуға болады? Мұнда бастысы қазақтар тұрады. Сонау қиын-қыстау кезеңде Қазақстаннан көшіп кеткен ағайындарымыздың мұнда 6 отбасысы тіршілігін кешіп жатыр. Алдымен Мазари-Шарифте Қазақстан елшілігінің бөлімі барын айта кетейік. Біз келгенде елші жігіттер ырым ретінде қой сойып, етін жергілікті қазақтарға таратып берді. Осы қойдың еті түскен қазанды үйді іздеп, біз де бара қалдық. Бұл көшенің бойында бұрындары 500-дей қазақ отбасысы тұрған екен. Араласып жүрдік әйтеу ауыл болып бәріміз. Көбісі көшіп кетті қазір? Кетті, бәрі кетті. Түркия кетті, Қазақстан кетті. Қазір Ауғанстан бойынша қалған қазақтар саны 135 адам. Бұл дегенін 21 отбасы. Неге дәл осы отбасылар көше алмай қалды десеңіз, белсенді көші-қон кезінде олар елсіздеу, таулы аймақтарда жүрген. Тәліптерден қорқып, 3 күнде бір нан жеген күндері болған. Кейін көшем дегенде қу кедейшіліктің кесірі тиген. Қазақша көп сөйлесіңіздер бір-біріңізбен. Жақсы болады сонда. Қазақша сөйлесең, бір уақыт қазақ барды, біз қазақ сөйлейдік. Енді сарты ортасына қалдық, сарт сөйлейміз де енді. Тілдер енді бұзылады. Тілдің бұзылу себебінің бірі ауған қазақтардың арасында аралас неке көп. Мысалы, Абдул Сабыр ағамыздың мына баласы ер жетіп әйел алатын жасқа жетіп тұр. Бірақ лайық қазақ қызын табу қиын. Ал ауған қыздары қалың малына $5000-дан $10,000-ға дейін сұрайды. Амал жоқ, өзбек қыздарын таңдауға тура келеді. Осы Қашан Қазақстанның қай аймағынан келгені есінде қалмаған. Бірақ қазір медет тұтатын ойы отанына қайту. Негізі Ауғанстанда қазақтардың саны тізімдегі 21 отбасыдан да көп көрінеді. Осы әлем қазақ бар, тауларда бар, не болып кеткен? Өзбек болып кеткен, сарт болып кеткен. Саншайрак деген жер бар, Қазақ Малик дейді атына. Осы елді аты Қазақ. Қазақ Малик. Бауырсақ қаланы айтпайсыз ма? Бірақ сарттаны басқа ұлтқа сіңісіп кеткен. Біз көрген қазақтың өзі тілін Қазақстанға тек қазақтар ғана қайта алмай жүрген жоқ. Қызық болғанда ауғандар да бар екен. Я в Алматы мало был. Тараз жил. Қазақстанның азаматтығын алған ағасына барамын деп 5-6 жыл бізде тұрып қалған. Қазір үйленіп, қайтадан шақырту күтіп жүр. Я привыкал там, и документы получились там. И я хочу там быть, там жить. Бұл Заби Нұрмұхаммед. Одан да мені комсомол деп айтындаршы деп күледі. Ескі құсқы сататын дүкені бар. 1984 жылы Қазақстанға оқуға жіберілген жастардың арасында болыпты. Судьба так решила, что мы попали в Казахстан, Чимкентскую область, город Туркестан. Ходили там Машат, Белый Водев, Чимкент, Кентау. Ну, не могу же сказать, потому что знаете сами, что это как сон прошло для меня. Әйтеуір сол кезде көрген жақсылығы үшін қазақ еліне айтар алғысы шексіз. Потому что такого обслуживания, которое было в Казахстане, нигде мне больше не найти. Айтпақшы, Мазари-Шарифтегі аз ғана қазаққа ауғандардың Ғазанфар қоры көмектесетін болды. Еті тірісін жұмысқа алатын болды. Қуанған қазақты көріп, біз де қуанып қайттық. Өркен Кенжебек, Ернат Бапанов, орталық хабар үшін.